Подсъёбный аулын судың басу деңгейі төмендет. Төтенше жағдай туралы арнамызда шыққан сюжеттен кейін бір топ депутат пен жауапты қызметкерлер тілшімізге хабарласып, ел мекендегі бүгінгі күнгі судың алдын алу жұмыстарын көрсетті. Білгеніміздей қауіптің беті сейілген. Кешелі бері Подсъёбный елді мекенінің қарғын судан құтқару жұмыстары қарқынды жүруде. Түні бойы кезекшілік бекітіліп, арнайы құрам қауіптің алдын алу жұмыстарын атқарған. Бүгін күні бойында келген ағын судың бағытын бұру жұмыстары жүргізілді. Және ол нәтижесін берді. Дамбаны айналып келіп, мен жерден құлап атырым. Бұл аржағында қиятқан даласы бұл. Мына реле былай биік. Ескезде Подсъёбный мына жағында болғанда, мына жағында үй салмаған ғой, білесіңдер, мына жолдан су өтпеген постоянно өзінің орны. Мына қазір су келіп қалып атыр ғой. Соны дамбымен жапқандан кейін енді мына айналып келіп мына жақтан суат. Асыңдай мынау осыдан кіріп жайқа кетеді су дейді. Оны күтпей мотопомпалармен тағы да лақтырып көмектесіп жатыр ғой. Неге десең, үйлерге су тұрмау керек қой. Жалпы халық қазір су бәсеңдеді, өзің көргендей, мынаны ашқан арқасына арнасын. Қазір халық жая өз жүріп жүр. Облыс депутаттарымен бірге ауылдың белсенді азаматтары да қолғабыс тигізіп, қауіптің алдын алу үшін бірігіп күш жұмсауда. Келген ағын судың бетін қайтару үшін арнайы жаралар қазылып, су өткелі жолымен жайық өзеніне бағытталуда. Кеше келіп, мына жердегі жұмыстың барысын қарап, сосын жергілікті акиматқа көмек есебінде жұмылдырылдық. Техникалардың ұйымдасуы, жолдың бойына қауіпсіз кіріп шығуын соны қадағалап, сосын основной жұмыстың қай жерде керек екенін түсініп, экскаваторларды арт жаққа шығарып, валды көзгертіп, судың арнасын көлемімен бұру. Сол арнаны бұрылды, міне үлкен су арттан келген кетіп жатыр. Қазір төтеншеліктерден бөлек депутаттар, қоғам белсенділері, еріктілер және ауыл азаматтары бірігіп, елді мекенді су басу қаупін сейілтті. Оған арнайы 40 техника, 20 мотопомпа, 7 экскаватор күші жұмсалды. Айдос Ашкенов, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.